Павлодар ірі өндірістер шоғырланған аймақ, сондықтан өңірімізде қоршаған ортаның тазалығына баса мән беріледі. Соңғы кездері табиғатты қорғау іс-шараларына облыстағы алпауыт кәсіпорындар белсенді атсалысып келеді. Солардың бірі Павлодар мұнай химия зауыты. Кәсіпорынның табиғатты қорғау бағытындағы негізгі мақсаттарының бірі экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Келесі сюжетте. Өңірдегі атмосфералық ауа сапасы қатаң бақылауды талап етеді. Себебі ірі өндіріс ошақтары көптеп шоғырланған. Бірақ олардың әрқайсысы қоршаған ортаны қорғауға белсенді атсалысады. Бұл ретте мұнай химия зауытының үлесі де ерекше. Себебі аталмыш кәсіпорын 2019 жылы табиғатты қорғауға 605,4 миллион теңге жұмсаған. Ал соңғы 5 жылда бұл салаға 2,7 миллиард теңге бағытталып отыр. За последние 5 лет. Соңғы 5 жылда 2,7 миллиард теңге қоршаған ортаны қорғауға бағытталған. 2015 жылдан бергі шығындар 129,8 миллион теңге. Бұл шамамен 27%. Сонымен қатар ауа бассейндерін, жер ресурстарын, қалдықтарды өңдеуге жыл сайын қаражат бөлініп тұрады. Сонымен қатар зауыт ұжымы су тоғандарын қорғауға да үлкен мән беріп отырып, сарымсақ көлі кәсіпорынның қарамағында. Бұл жердегі аң құс балықтаулап тағам ретінде пайдалануға болмайды. Өйткені айдынға зиянды қалдықтар төгілетіндіктен көл суы тұтынуға жарамсыз. Бұл жердің суы жоба бойынша ащы тұщы, яғни күнделікті тұрмыста тіпті үй жануарларына да беруге болмайды. Құрамында зиянды қалдықтары көп. Минимая для питья. 9 ай ішінде 17 мың тоннадан астам зиянды қалдықтар шығарылған. Ал мұнай қалдықтарының 14 мың тоннадан астамы Флотвек құрылғысында қайта өңделеді. Аталмыш кәсіпорында цифрландыру бағытында да талай жұмыстар атқарылуда. Алдағы уақытта тұрғындарды ақпараттандыру мақсатында 4,7 миллион теңгеге LED экран орнату жоспарланып отыр. Зұлқарнай Ермұратұлы, Анатолий Классин, Ертіс ақпарат.